Жылдың басында армандарыңызды жаздыңыздар, немесе әр ай сайын жазасыздар, бірақ сонда да орындалмай жатса, мүмкін сіздер мына бір қателікті жасап жатқан шығарсыздар. Бұрындары мен де жылға мақсат қоятын, айға мақсат қоятын, және де олардың көбісі абстрактный болады. Миға қоным, және де просто бір 10-20 цельдан кейін ары қарай жазу қиын болады. Және де мен осы бір жерден өзімнен бір қателік таптым. Соны дұрыстаған кезде мен өзімнің біраз мақсаттарыма жетіп бастадым. Мысалы, үй алу, көлік алу, шетелге бару. Біз мысалы бір айға цель қойып жатсын дейікші, осынша ақша табу, осындай нәрсе істеу деген секілді. Біздің миымыз былай қатарынан ойлана алмайды. Сол себепті мақсат жазған кезде главный мына бір нәрсе, самый қарапайым нәрсе, өміріңдегі барлық сфераларды жазып шығу. Мысалы, семья, быт, үйдің тірлігі, мысалы, денсаулығың, самореализация, психосостояниең, финансы деген секілді бүкіл сфераларды жазып шығасың да, сол кезде сенің целің жақсы қойылады. Мысалы, сен уже осынша подписчикке жету, осынша теңге табу, бетіме осындай нәрсе жасау деп, басы жоқ, аяғы жоқ цельдерің бір-біріне үйлеспейді, жазып, оның бәрі сөйтіп шимай-шатпай болып қалып, блокнотын жауып, болды, одан кейін қайтып оралмай емес, конкретно сенің миыңда прям қатарымен шифонер болса, ішінде мысалы киімдердің бәрін салып тастасаң, киімдердің бәрі араласып жатады, таба алмай қаласың ғой керек кезде. Сол секілді миыңды да шифонер деп ойла, мысалы бір гардероб деп, және де полка әрқайсысы өз орнында тұратын болса, сенің миың, көзің сол нәрсені көру арқылы, о деп миыңда бәрі қаз-қатар әдемі маршрут құрылады. Мақсатты не үшін жазамыз? Себебі біздің миымызда маршрут пайда болады. Так, мен осыны жасау үшін былай істеуім керек екен, мен мына жаққа қарай жүруім керек екен. Так, мен бытта осы айда үйдің мына жерін жинау керек екен деген секілді. Құр мақсат жазбай, мақсаттардың барлығын, өміріңнің сфераларын жазып қоятын болсаң, анағұрлым сенің миыңа более понятный, және де жүзеге асыру ықтималдылығы анағұрлым жоғары болады.